Дәріс. Тақырыбы. Тілдік қатынастың түрлері. Оқылым, жазылым, айтылым, тыңдалым, тілдесім. Тілдік қатынасқа байланысты жүзеге асырылатын сөйлесім әрекеті 5 түрге бөлінеді. Оқылым, жазылым, айтылым, тыңдалым және тілдесім. Оқылым дегеніміз графикалық таңбалар арқылы қағаз бетіне түскен сөздер мен тіркестердің мағынасы мен мазмұнын ой мен сананың нәтижесінде қабылдай отырып, сауатты, дұрыс, мәнерлеп, ұғынықты оқу мен одан қажетті деректі түсініп, сұрыптап алуды айтамыз. Оқылым деп берілген материалды түсініп ұғуғана емес, ондағы әрбір тілдік, қатысымдық бірліктердің мағынасын білу, қалпын тану, және тілдік қарым-қатынаста кеңінен пайдалана білу. Оқылым ой мен мидың бірлескен жұмысына байланысты. Екіншіден, жазылған графикалық таңбалардың тізбегін дұрыс таңдап, жаза білуге қатысты. Үшіншіден, таңбалардың ішкі мән-мағынасын дұрыс түсінудің ролі зор. Осындай ерекшеліктер іске асқан жағдайда ғана оқылған материалдан керекті ақпараттар жинақталып алынып, студенттің қажетіне жарайды. Танымдық оқылым дегеніміз оқырманның кез келген қызықты, танымдық мәні бар мақала, кітап, пікір, газет, журнал, тағы басқа материалды оқып түсінуі. Танымдық оқуда арнайы ізденушілік, сол материалды зерттейін деген мақсат бола бермейді. Зерделік оқылым. Материалды не тексті басынан аяғына дейін толық түсініп оқуы. Текстің барлық мазмұнын тәптіштеп біліп, ондағы информацияның бірде бірін ескерусіз қалдыруға болмайды. Сонымен бірге үйренуші шығармаға, яғни текстке анализ жасай отырып, ондағы әрбір единицаны талдайды. Сөйтіп, бүкіл материалды жан-жақты зерттейді. Кей ретте зерделік оқылым арнайы жасалған схема, таблица, сурет, жоспар, көрнекіліктермен қатар жүргізіледі. Қажетіне қарай текстің, шығарманың кейбір тұстары қайта оқытылып, сөйлемдерге айрықша назар аударылады. Немесе олар арнайы белгілермен ажыратылып, дауыстап айтылады. Көрсетілімдік оқылым. Берілген материалды жүйеліп, қарап шығып, оның не туралы екенін қысқанша анықтап беру. Оның тақырыбын айқындау. Ең басты мәнін, ерекшелігін танып көрсету. Мұндағы оқырман барлық материалды ежіктеп оқымаса да, оның тарауларын, абзацтарын, ережелерін, тұжырымдарын жеке-жеке қарап шығып, оларға қатысты негізгі ойды көрсетеді. Тақырып қояды. Ізденімдік оқылым. Берілген материалдың текст, шығарма, кітап, тағы басқа ішінен автор өзіне керекті фактіні, хабарды, сілтемені, көрсеткішті, тағы басқа іздеп тауып, пайдалана білуі. Біріншіден, мұндай оқу жылдамдықты қалайды. Екіншіден, көлемді тексттен әркім өз қажетін таңдап алуға мүмкіндік болатын тапқырлықты қажетсінеді. Ізденімдік оқылымда оқырман кітап пен тұтас материалды түгел оқып, не қарап жатпайды. Тек өзіне қажеттісін мазмұннан, жоспардан, схемадан,
тағы басқа іздестіріп тауып алады және нені іздеп табу керектігін алдын ала біледі. Оқылым. Жоғары білім алу үшін арнайы мамандықтарға байланысты әдебиеттерді терең және ауқымды түрде оқуды талап етеді. Екіншіден, жаңа сөздер мен ұғымдар кездеседі. Үшіншіден, мамандыққа қатысты тақырыптар әр түрлі стильмен және құрылыммен жазылуы мүмкін. Төртіншіден, осы кезге дейін қолданып келген оқылым әрекетіңізді арнайы пәндерді меңгеру барысында сәтті қолдана алмауыңыз мүмкін. 80-20 қағидасы. Пискетелли 2004 жылы 80-20 қағидасын ұсынған. Сіздің 80% білуге тиіс біліміңіз 20% материалдың ішінде. Демек, сіз материалдың 80%-ын ғана оқып шығуыңыз қажет. Және қажетті деген 20%-ға ғана мұқият оқуыңыз қажет. Бұл сізге оқуға кететін уақытыңызды үнемдеуге көмектеседі. Сіздің оқу мақсатыңыз мәтінді қаншалықты мұқият оқып шығу қажет екеніңізді айқындайды. Жазылым. Біріншіден, әріптің, сөздің графикалық таңбасы арқылы іске асады. Екіншіден, графикалық таңбалар белгілі бір феномалық-мағыналық қасиетке ие болады. Үшіншіден, жазылым құбылысында сөйлем әрекетінің барлық түрі қатысады. Төртіншіден, жазу үстінде тіл үйренуші адам сөйлемнің мазмұн мағынасына ғана емес, формасына да көңіл аударуға мәжбүр болады. Бесіншіден, қағаз бетіне түскен материалдың түсінікті жүйелі болуына тікелей байланысты жүзеге асады. Тыңдалым, есту арқылы түсіну. Айтылым, адамдар арасындағы тілдік қатынасты жүзеге асыратын сөйлем әрекетінің бір түрі. Ол тілдік қарым-қатынас барысында адамның өз ойын жарыққа шығару процесі. Өз сөзін екінші біреуге ұғынықты етіп жеткізуі. Тілдесім, адамдардың қоғамдық әлеуметтік өмірде бір-бірімен тіл арқылы қарым-қатынасқа түсіп, өзара пікірлесуінің нәтижесінде бірінің ойын бірі ауызша да, жазбаша да түсінуі және оған жауап қайтаруы. Бекіту сұрақтары. Бірінші, тілдік қатынас дегенімді қалай түсінесіздер? Екінші, тілдік қатынастың қандай түрлері бар? Үшінші, жазылым деген сөзді қалай түсінесіздер? Төртінші, оқылым дегенімізді қалай түсінесіздер? Бесінші, тыңдалым, айтылым, тілдесім ұғымдарына анықтама беріңіздер. Қолданылған әдебиеттер: Квитцене академическое письмо, Кувшинское академическое письмо, Оспанов академиялық жазылым, Қантарбай Жүсіпова ғылыми педагогикалық зерттеу әдістемесі.